Өз жерімізде жүріп, өзгеге қор болмайық. Ал тарихи мәдени нысанды жөн жосықсыз кім көрінгеннің қолжаулығына айналдырмауға тиіспіз. Осылайша ашу ұзаға болыққан бір топ ауған ардагері бүгін офицерлер үйінің маңына жиналды. Мүгедек ардагерлер шетелдік күзеттің өздерін жөнсіз тексеретіндеріне наразы. Бейберекетсіздікке шыдамаған олар осыдан 2 ай бұрын нысан жанынан пайда болған америкалық тексеріп өткізу бекетін алып тастауды талап етті. Алматыда 30 жылдан бері орын тепкен офицерлер үйі бүгінге дейін шаһардың шығыс беткейіндегі тас қамалда еді. 2 айдан бері нысаны оңтүстік қаптала өзге елдің иелігіне айналды. Офисқа жұмыспен или басқа жағдаймен келесің, и машина қалдырасы қалдаяқ көшеде, и жаяу жүресің. Кейін кезде бұлар тоқтатады, тексереді. Үлкен демейді, кіші демейді, или басқа жағдайға да қарамайды. Сен мүгедексің бе, мүгедек емессің бе, оған да қарамайды. Өзіміздің жұмыс орнымызға, өзімізді және Америка Құрама Штатының несімен жалауымен өз жерімізде жалауымен басқа адамдар тоқтатып тұрса, қазақ баласы болғаннан кейін кішкене намысымыз кетеді. Тосыннан туындаған түсініксіз жайт алдымен ауған ардагерлердің қытығына тиді. Сондықтан ардагерлердің үйлестіру кеңесімен ауған соғысының ардагерлері бүгін ақш бас консулдығының өкілін шақыртты. Алайда өкіл көңіл көншітер жауап бермеген соң оған ресми түрде консулдық атына жазылып көптің қолы қойылған үндеуді тапсырды. Бұл тексеру бекеті қандай мақсатта тұр? Ұлы Отан соғысы мен ауған соғысының ардагерлерінің көліктерін қандай негізге сүйеніп тексересіздер? Әртүрлі топтағы мүгедек ардагерлерді еш себепсіз қозғалуға мәжбүрлейсіздер. Бұл бекет нені күзетеді? Мен сіздердің ақш бас консулдығына жолдаған хатты ғана алуға өкілеттімін. Өкінішке орай мұнда келтірілген еш сауалға жауап беруге құқығым жоқ. Ел үкіметінің 1993 жылғы қаулысына сай бұл нысан тарихи мәдени мұра саналады. Тарихи маңызы бар орынға тексеру өткізу бекеті тұрғай, тіпті үкімет рұқсатынсыз тал егуге болмайды. Жазира Исаева, Ержан Жаңбырбаев, ұлттық арна.